Сәлем, достар! Эфирде Репост бағдарламасы. Сіздермен бірге Назым Қайрат. Ендеше не тұрыс, шолуымызды бастайық. Өткен аптада карантин талаптарына байланысты әлеуметтік желіде бір хабарландыру тарап кетті. Онда тұрғындарға уланған маска таратып жүрген қылмыскер волонтерлар жайлы айтылған болатын. Кімде кім әлігі масканы тағып көрсе, бірден уланып есінен танып қалады. Сол сәтте волонтер болып келген қарақшылар үйді тонап, үй иесін тақырға отырғызып кетеді деп жазылған еді. Мұны оқыған желі қолданушылары жағдайдың жай жапсарын анықтау үшін әлем желіде мұны кім жазды, бұл қаншалықты рас, бұған сенуге бола ма деп бірінен кейін бірі жазба қалдыра бастады. Хабарландырудың авторы әзірге белгісіз. Десе де Қазақпарат сайтының мәліметіне сүйенсек, факт-чекерлер бұл мәселені жан-жақты зерттей келе оның жалған ақпарат екенін растап отыр. Мұндай ескерту жазбаның ғаламтор желісінде жүргеніне 6 ай болған. Алғаш рет сәуір айында ақштың Нью-Джерси штатында шыққан. Кейін тәртіп сақшыларының нұсқауымен хабарландыру теріске шығарылып, Facebook және Twitter желісінен алынып тасталды. Алайда маусым айында Ұлыбритания, Ирландия, Германия, Испания сынды тағы бірнеше мемлекетте жазба желіде қайтадан пайда болды. Сөйтіп аталған елдерде оның өтірік екені тағы да расталды. Сол себепті қымбатты көрермен мұндай жалған ақпараттарға сенбеңіз. WhatsApp желісі арқылы қандай да бір хабарламаны басқа біреуге жібермес бұрын алдымен оның рас өтірігіне көз жеткізіңіз. Тек ресми дереккөздеріне сүйеніңіз. Сүйінші жаңалық. Қазақстандық фильм Варшавада өткен халықаралық кинофестивальде бас жүлдені жеңіп алды. Фархат Шариповтың 18 килогерц деп аталған туындысы фестивальде төрелік еткен қазылар алқасының жоғары бағасына ие болды. Фильмде сонау 90-шы жылдардағы жасөспірімдердің өмірі, олардың бастан өткерген қиындығы көрініс тапқан. Сондай-ақ Әділхан Ержановтың «Желтая кошка» кинокартинасы да халықаралық сыйлықтың иегері атанды. Бұл туралы актер Санжар Мадиев өзінің Instagram желісіндегі жеке парақшасында жариялады. Фильм Қытайда 7-ші мәрте өткізіліп жатқан Silk Road International Festival, яғни «Жібек жолы» халықаралық фестивалінде құрылым ерекшелігі үшін аталымында үздік деп танылды. Шығармашылық сайысты Амус Китай, Малгажата Шумовская және Оскар сыйлығының 2 мәрте иегері атанған Асқар Фархади сынды өнер майталмандары қазылық еткен. Айта кеткен жөн, «Желтая кошка»ның премьерасы бұған дейін Венеция, Сан-Себастьян және Варшава қалаларында ұсынылған. Енді Жапония мен Оңтүстік Кореяда да көрініс таппақ. Мұндай ақжолтай ақпарат естіген желі қолданушылары шығармашылық ұжымды кезекті жеңісімен құттықтап, қолдау білдіруде. Біз де түсірілім тобы атынан қос кинокартинада еңбек еткен мәдениет қызметкерлеріне бәрекелді дейміз, сәттілік тілейміз. Кинотеатрлар жұмысы қайта жанданбақ. Соңғы күндері отандық киногерлер бұл мәселені әлеуметтік желіде жиі қозғап жүрген еді. Оны өздеріңіз де білесіздер. Енді мінекей үкімет 26 қазаннан бастап эпидемиологиялық ахуалы тұрақты өңірлерде кинотеатрларда ашуға рұқсат берді. Бірақ жаңа ережемен барлық карантин талаптарын сақтай отырып кинозалды толтыру мүмкіндігі 30%-тен аспауы тиіс. Бұл кино саласында қызмет атқаратын азаматтарды қуантқан осы аптадағы ең бір жағымды жаңалық болды. Десе де бұл керісінше басымызға таяқ болып тимесін, кино көруге асығып коронавирустан қырылып қалмайық деп пікір білдірген желі қолданушыларының қатары да аз болмады. Бұған қоса енді сауда ойын-сауық орталықтары 24 қазаннан бастап сенбі күні де жұмыс істейтін болады. Тек 17:00-ге дейін. Ал бильярд, компьютер клубтары түнгі клубтардың қызметіне тыйым салу режимі әлі де сақталады. Хабар агенттігіне 25 жыл. Жаңа маусымда көрермен назарына бірнеше жаңа жоба мен телехикая ұсынылмақ. Солардың бірі 60-тан асып барамын комедиясы. Шығармашылық туындыда ұлттық салт-дәстүрге, қаймағы бұзылмаған қазақ ауылдың тыныс тіршілігіне қанық боласыдар. Телехикая 25 бөлімнен тұрады, режиссері Шыңғыс Әбдібек. Ал кинокартина көгілдір экранға шыққанша Арман Дүйсеновтің әніне жазылған. Нұрлан Абдуллиннің орындауындағы «Арғымақ жылдар» атты телехикая саундтрегін тыңдай аласыздар. Тағы қандай тың дүниелер көрерменге жол тартуы мүмкін? Мұны білу үшін агенттіктің әлеуметтік желідегі парақшаларын бақылап отыруды ұмытпаңыз. Соңғы жаңалықтардың барлығы сол жерде жарияланады. Мен де әзірге осы, желіде белсенділік танытып, қызықты, актуалды пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.